Армансыздар, құрметті көрермендер. Өткен сабақта біз тоғызқұмалақтың ойын соңында ойналатын атсырау ережесімен танысқан болатынбыз. Сонымен қатар мен сіздерге өте қызықты үй тапсырмасын берген болатынмын. Яғни тақтадағы ойын жүрістерді дәптерге жазу болатын. Ендіше сол тапсырманы бірге отырып тексерейік. Мен қазір сіздерге сол жүрістерді айтып отырамын, ал сіздер соны өздеріңіздің дәптерлеріңізде тексерсеңіздер болады. Ендіше біз бастаймыз. 76, 76, 99, 12, 78, 57, 89, 25, және 25. Міне бұл бастаушы мен қостаушының арасындағы ойын болды. Яғни бастаушы ең бірінші жетінші отаудан бастады, және де оған қостаушы жауап ретінде жетінші отаудан жауап қайтарды. Ендіше барлығы дұрыс болса, онда біз бүгінгі жаңа сабағымызды бастаймыз. Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы ол жүріс дәлдігі. Яғни тоғызқұмалақты алғашқы үйренген адамдар көбінесе жылдам ойынды үйреніп кетеді. Бірақ одан кейін бәрінде заңды сұрақтары болады. Яғни қалай мен тоғызқұмалақ тақтасындағы құмалақтарды жылдам санасам болады? Қалай қателеспей соңғы құмалақтың қай отауға баратынын анықтасам болады деген сұрақтар келеді. Оған біз арнайы математикалық, логикалық есептеу арқылы өзінің заңдылықтары болады. Соны мен сіздерге толықтай түсіндіріп бергім келеді. Ол үшін біз түйін сандар деген ұғымды білуіміз керек. Яғни түйін сандарға 10, 19, 28 және 37 деген сандар жатады. Мәселен, тақтаға назар аударайық. Мен арнайы позиция дайындап қойдым. Яғни қарап отырғаныңыздай, 7-ші отауда 10 құмалақ бар. Бір айналым жасап, сол отауға, немесе толық бір айналым жасап, өзінің отауына қайттан келу мүмкін. Яғни осы сандарды біз түйін сандар дейміз. Ендіше 7-ші отауға назар аударайық. Бұл жерде 10 құмалақ бар. Яғни 10 құмалақ ол түйін санға жатқандықтан жарты айналым жасап, қарсыласымыздың 7-ші отауына барады. Ендіше осыны тексеріп жүріп көрейін. 7-ші отаудағы 10 құмалақты жүремін. Яғни қарсыласымның дәл 7-ші отауына түсті. Ендіше біз түйін сандар болса, ол отаудағы құмалақтарды бөлек әрғайсын санап отырғанша, осы заңдылықтарды біліп, бірден көзбен анықтай салсақ болады. 5-ші отауға назар аударайық. Яғни 5-ші отауда барлығы 19 құмалақ бар. 19 құмалақ ол да түйін сандарға кіреді. Яғни ол толық бір айналым жасап, өзіміздің отауымызға қайтып келеді екен. Ал ендіше қайтадан тексеріп көрейік. 5-ші отауда барлық құмалақтарды таратамын. Бұл жерде 19 құмалақ болған. Дәл 5-ші отауға бір айналым толық жасап, қайттан келді. Егер де ол түйін сандар болмаса ше, мысалы, одан басқа сандар өте көп. Отауда 13 құмалақ болса, 18 құмалақ болса, немесе 28 құмалақ болса, оларды қалай санаймыз деген сұрақ келеді. Яғни оларды санау үшін біз екі заңдылықты жақсы білуіміз керек. Ол ілгері санау және де кері санау. Ілгері санау дегеніміз ол өте оңай. Яғни біз түйін сандарды білеміз. Сол түйін сандардан алдыға қарай санау. Мәселен, егер тақтада 13 құмалақ болатын болса, онда біз 10 құмалақтың сол отаудың аттас отауына баратынын білеміз, және оған 3 санын қоса саламыз. Мәселен, қарсыласымыздың нөмірі 8-ші отауына қарайық. Ол жерде бізде 8 құмалақ. Яғни біз түйін санының 10 екенін білеміз. Ең жақын түйін сан 8-ші отаудағы аттас отауға барады, және де одан біз кері 2 құмалақ кері есептей саламыз. Мәселен, 1-2. Онда 8-ші отаудағы 8 құмалақ ол 6-ші отауға келеді екен. Тексеріп көрейік. 8-ші отаудағы құмалақтарды таратамын. Міне, 6-ші отауға дәл келіп түсті.
Ендеше мен сіздерге отаулардағы құмалақтардың қай жерге баратынын тез есептеу жолдарын үйреттім. Енді ойын соңында атсырау кезінде жүрістерді қалай жылдам есептеуге болатын өзіндік заңдылықтарын үйрететін болам. Яғни бұл болашақта бізге дұрыс есептеуге, әрі уақытымызды үнемдеуге өте көп пайдасын тигізеді. Мәселен, позицияға назар аударатын болсақ, 9-шы отауда 5 құмалақ, және де 4-ші, 5-ші, 6-ші құмалақта бір-бір құмалақтан. Мен жақ ол бастаушы, қарсыласым ол қостаушы. Енді бізге жүрістерді жылдам санау керек. Яғни ол үшін өзінің бір жақсы заңдылығы бар. Мәселен, алдыңғы сабақта айтқандай, ойынның соңында біз міндетті түрде 9-ға жинағанымыз дұрыс. Енді 9-ға жинаған сәтте жүрістерді қалай жылдам санауға болады? Ол үшін біз 9-шы отаудан қай отауда құмалақ тұр, сол отаудың санын азайта саламыз. Мәселен, 6-шы отауда бір құмалақ тұр, біз оны 9-шы отауға дейін қанша жүріс бар екен білу үшін 9-дан 6-ны азайтамыз, яғни 3. Демек, 6-шы отаудағы бір құмалақ бізге 3 жүрісті береді. Ендіше санап көрейік тексеріп. Бір жүріс, екі жүріс, үш жүріс дәл өзі. Енді келесі бізде 5-ші отауда бір құмалақ. Оны анықтау үшін 9-дан біз 5-ті аламыз. Ол 4-ке тең. Яғни 4 жүрісті береді. Онда біз санап көрейік. 1, 2, 3, 4. Дәл өзі. Енді келесі ол 4-ші отаудағы бір құмалақ. Ол, яғни біз бірден біліп тұрк, ол 5 жүрісті береді. Санап көрейік. 1, 2, 3, 4, 5. Ендіше барлық жүрісті табу үшін біз ойша есептеген осы жүрістерді қоса саламыз. Мәселен, 5-ке 4-ті қосамыз, және де оған 3-ті қосамыз. Барлығы 12, яғни бастаушыда 12 жүріс бар. Енді қостаушының позициясына назар аударайық. Бұл жерде кішкене ерекше. Мәселен, бұрынғыша отауларда бір құмалақтан емес, екі құмалақтан тұр. Онда есептеу заңдылығы кішкене ғана өзгереді. Мәселен, бұрынғыдай біз 9-дан құмалақ тұрған отаудың санын азайтатын болсақ, және де оны 2-ге көбейтуіміз керек. Мәселен, 7-ші отаудағы екі құмалақ, ол қанша жүрісті беретін есептеу үшін 9-дан 7-ні азайтамыз 2, және де оны 2-ге көбейтеміз 4. Демек, 7-ші отаудағы 2 құмалақ ол бізге 4 жүрісті береткен. Ендіше тексеріп көрейік. 1 жүріс, 2, 3, 4. 4 жүрісті берді. Енді келесі бізде 6-ші отаудағы 2 құмалақ. Ол үшін біз бағанағы заңдылықпен шығарамыз. 9-дан 6-ны аламыз 3, 3-ті 2-ге көбейтеміз 6, яғни 6 жүрісті береді. Санап көрейік. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Біз қостаушыда 10 жүріс, ал бастаушыда 12 жүріс бар екенін білеміз. Ендіше жеңіске бастаушы жақ жетеді екен. Көрдіңіздер ма, біз аз ғана уақыттың ішінде қанша жүріс бар екенін, және жеңіске кім жететінін бірден болжап айталамыз. Демек, бұл біздің болашақта шеберлігімізді артатын сабақтар. Сондықтан да біз жүрісті дұрыс есептеу білуіміз керек. Сол үшін де мен сіздерге арнайы қызықты әдеттегідей үй тапсырмасын беретін боламын. Құрметті көрермендер, мен сіздерге арнайы позиция дайындап қойдым, және осы бойынша сіздердің үй тапсырмаларыңыз болады. Яғни осы ойыннан біз ойыншының қанша жүрісі бар екенін анықтауымыз керек. Және де оны неғұрлым тез арада бүгінгі үйреткен заңдылықпен есептейтін болсаңыздар, онда ол өте күшті болады. Ал енді тақтаға назар аударайық. Тапсырма ол ойыншының қанша жүрісі бар екенін есептеу керек. Және де жай ғана есептеп қоймай, арнайы бүгінгі өтілген заңдылықтармен есептеуіміз қажет. Сіздермен бірге болған мен, Аружан Рахматулаева.